Облыстың ұлы күнін Тобыл Торғай жұртшылығы да ерекше тойлап жатыр. Наурыз мейрамын облыстың бірқатар ауданы кеңінен атап өтті. Ал Қостанайдағы Қонай, әуежай және шаһар шетіндегі шағын ауданда ақшаңқай киіз үйлер тігіліп, тұрғындар шат-шадыман болды. Әріптесім Заңғар Санай байланысқа шығып баяндап бергелі тұр. Заңғар, сіз эфирдесіз. Кеш жарықдастан сайын дала төсіне көктем келсе де салқын ызғар кеткен жоқ. Пұшпақ тымақ киіп пұшайман болып тұрғаным сол. Қар көбесе сөгілмесе де қаланың бірнеше шағын ауданда ұлыстың ұлы күні ерекше тойланды. Әуежай шағын ауданда тұңғыш рет 12 қанатты ақорда бой көтеріп әлеумет мәресере болысты. Ұлыстың ұлы күнін тойлауға бұл төңіректің тайлы тұяғы қалмастан түгел жиылған тұрғындар әз Наурыз мерекесіне арналған концерттік бағдарламаны тамашалап спорттық сайыстарға қатысты. Бала шағаммен келдім, қызым немерем келдім, ұлым бәрі ана жақта қызықтап жатыр, бәрі жақсы, әдемі. Енді осы Наурыз бәрімізге құт береке әкелсін. Біріншіден халқымызға, елімізге тыныштық берсін. Біздің аэропорт тұрғындары бәрі қуанышты, бәрі көңілді, бәріне ұнап жатыр. Осы аэропорт тұрғындарымен бірге ұлттық ойындарымызды ұлықтап, тамаша бір көңілді кеш жасағалы отырмыз. Шаһар шетіндегі Қонай қонысындағы тұрғындар да Наурыз мейрамын тұңғыш рет тойлады. Жаңадан бой көтерген шағын аудан жұртшылығы бұл күні бір-бірімен танысып, біте қайнасып, бір табақтан дәм татты. Ал қала орталығында ақшаңқай үйлер сап түзеп, ертеңгі дүбірлі күнге сақадай сай тұр. Қала бойынша 40-тан астам киіз үй тігілді. Соның 30-ы осы орталық алаңда болса, ал 10-нан аса жалпы қаладағы жаңадан салынған шағын аудандарда да тігілді. Жыл басы Наурыз мейрамы 10 күн бойы облыс көлемінде кеңінен тойланды. Бұл күндері ұмыт бола бастаған салт-дәстүр салтанат құрып, ұлттық спорт, ұлттық киім ұлықталды. Ұлыстың ұлы күні қала орталығына шоғырланған қалың жұрт қолөнершілер көрмесін тамашалап, өңір таланттарының өнеріне тәнті болмақ. Білектілер қол күрестіріп, мықтылар қой көтереді. Жастар арқан тартысып, асық атысып тарқасады. Жарыс жеңімпаздарына бағалы сыйлық беріледі. Дастан, астықты аймақ тұрғындары жаңа күнді осылай жарылқап, жарқын көңіл жақсы пейілмен қарсы алып жатыр. Рахмет, Торғай өңірінен байланысқа шыққан әріптесім Заңғар Санай болатын.